Елімізде қанттан тәтті 200 есе тәтті, бірақ адам ағзасына ешбір зиянсыз өнім тұтынатын кез алыс емес. Шымкенттік ғалымдар стевия деп аталатын тропикалық өсімдікті жерсіндіріп, оның жапырағынан тәтті өнім алды. Оны тіпті сусамыр дертіне шалдыққандардың өзі шектеусіз тұтына алады. Өнім қатерлі ісіктің де алдын алады. Стевия оңтүстік Америкада, Бразилия мен Аргентинада тамыр жайған өсімдік, күннің ыстығын сүйеді. Шуақ көзі қызған сайын өсімдік бойында тәтті құрамы еселене түседі. Көп жылдық өсімдікті шымкенттік ғалымдардың жерсіндіргені биыл екінші жыл. Су жеткілікті мөлшерде беріліп тұратын болса, жылына 4 рет орып алуға болады. Бұны бір орып алғаннан кейін бұның бір жақсы жері. Екінші орымында жаңа кесіп алынған жерінен бұл сабақ шығарып, 2-3 сабақ шығарады. Яғни өнім келесінде көбейеді. Стевияны өңдеудің әлемде бірнеше түрі бар. Шымкентті ғалымдар оны өзге технологиямен өңдеуде. Алдымен өсімдік бойындағы құнарлы зат 60 градус ыстық пен суға таралса, онан кейінгі процесте керісінше бұландыру арқылы маңызды сұрыпталады. Калорий 0. Екінші шағы шашауын басады, иммунитетті жоғарлатады. Антисептикалық қасиеттері бар деп жатырмын. Ол мына асқазан аурулары сол сияқты қанның дұрыс айналуына көмек беретін өнім деп айтуға болады. Стевия 0 градуста үсітіндіктен жергілікті ғалымдар оны жерсіндіру үшін сұрыптау жұмысын жүргізуде. Ол үшін тұқымнан және көшет өндіру тәжірибесін жалғастырып жатыр. Ең тиімді деген технологияның өзінде шикізатты өңдеуге кемі 12 сағаттай уақыт кетеді. Осы мерзім аралығында стевия өсімдігінен мынандай үш түрлі дайын өнім алуға болады. Оның бірі ұнтақ күйінде, екіншісі сұйықтық және үшіншісі мынадай кептірілген шай түрінде. Бұл өнімдер жақын күндері рұқсат қағазын алса, тұтынушыларға қарай жол тартпақ. Ғылыми жоба биыл өндіріске енгізілмек. Қазір Түркістан облысының Қазығұрт ауданында 1 гектар жерге стевия өсімдігі өсірілуде. Сондай ғылыми жетістікті өндіріске енгізу бойынша келіссөздер жалғасып жатыр. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.